Батыс қазақстандық 132 жас елбасы медалінің егер атанды. Тұңғыш президент қоры мен елбасы академиясы корпоративті қоры бастамашыл болған жобаға 14-29 жас аралығындағы жастар қатысуда. Енді медаль егерлерінің білім беру грантын алуға жоғары білімі бар кадрларды даярлау үшін мемлекеттік білім беру тапсырысы бойынша студенттер құрамына қабылдануға мүмкіндіктері бар. Номер 33-ші жалпы орта білім беретін мектебінің түлегі Зарина Бозова елбасы медалі жобасына қатысуға өткен жылы ниет білдірген. Бүгінде Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университетінің студенті атанған білімді жас бағдарлама арқылы уақытымды тиімді пайдалануға, алға қойған мақсатыма жүйелі түрде жете білуге дағды қалыптастырдым дейді. Медальдің пайдасы қандай? Мен оқуға түсер алдында медальдің сертификатын тапсырдым. Яғни менде осындай жетістік бар. Менде бұдан да басқа жетістіктер бар, бірақ олар жаңағыдай оқуға грантқа тапсырарда список болады екен, арнайы осы жетістіктер қабылданады деген. Соның ішінде дәл мен одан бұрын алып жүрген жетістіктер жоқ, тек қана елбасы медалі бар екен да. Мен оны тапсырғаннан кейін біздерде көп қыздың балы 103 балмен тең болған. Мен өзім 103 бал жинадым да, тең болған. Мен сол балым тең болғандықтан мен грантқа түсе алмас едім, егер менде осы жетістік болмағанда. Бірақ осы жетістіктің арқасында мен басымдылыққа ие болдым. Елбасы медалі бұл 14 пен 29 жас аралығындағы жастарды кешенді дамытуға бағытталған ұлттық деңгейдегі бағдарлама. Қатысушылар жоба барысында спорт, кітап оқу, волонтерлік және туристік саяхат сынды 7 бағыт бойынша өздерін дамытты. Жоба 3 деңгейден тұрады: қола деңгей, күміс деңгей және алтын деңгей. Қазіргі таңда қола деңгейінің жеңімпаздары 132 қатысушымыз жеңімпаз атанды. Және де сол 132 қатысушының жеңімпаздарының арасынан жоғары оқу орындарына тапсырғандар бар. 21 қатысушымыз мемлекеттік грант иегерлері атанды. Бүгінгі таңда елбасы медалі жобасына облыс бойынша 565 жас қатысуда. Оның 132-сі қола медаль иегері атанып үлгерді. Гүлсара Мұрат, Рүстем Ещанов, Алтынбек Абделов, Ақжайық телеарнасы.